950 жыл уағыз айтқан пайғамбар. Алла жер бетіне Адам атадан кейін 10 ғасыр өткен соң Нұх пайғамбарды жіберді. Себебі ол заманда адамдар Адам атадан келе жатқан дінді ұстанбай құттарға табына бастады. Соларды тура жолға шақыру мақсатында Нұх пайғамбарды жіберді. Ол кезде адамдар ұзақ өмір сүретін болған. Нұх пайғамбар 1000 жылдан астам уақыт өмір сүрді. Оның ішінде 950 жылын уағыз айтуға адамдарды тура жолға шақыруға арнады. Бірақ адамдардың санаулысы ғана артынан ерді. Көбісі ермей қойды. Сөйтіп 950 жыл өткен соң Нұх пайғамбар адамдардың тура жолға келмей жатқанын байқап Аллаға дұға етеді. Я Раббым, мыналардың ешқайсы тура жолға келмейді. Бәрі саған қарсы шығатын адамдар. Және бұлар сол күйінде жүрсе, бұлардан тек қана саған қарсы шығатын балалар туылады. Я Раббым, мені бұлардан құтқара көр деп дұға тілейді. Сонда Алла Нұх пайғамбарға кеме дайында дейді. Кеме болғанда да бұрын соңды болмаған өте алып үлкен кеме дайында дейді. Нұх пайғамбар қалған өмірін кеме дайындауға арнайды. Бүкіл бар ағаштан тақтай жасайды. Тақтайды кеме дайындауға қолданады. Тіпті ағаш таусылып қалады. Ағаш таусылған кезде ағаштар егіп, олардың өскенін күтіп, оларды шауып, тақтай жасап кемеге қолданады. Осылай бірнеше мәрте қайталай береді, қайталай береді. Арада бірнеше жылдар өтеді. Бұны көріп тұрған қауымы, Нұх саған не болған? Бұны жүзгізетін жақын маңда теңізде суда жоқ қой деп оған әзілдеп кекетіп мазақтай бастайды. Бұған Нұх пайғамбар барынша сабыр етеді. Аз-аздан үздіксіз тыңбай Алланың бұйрығын орындайды. Арада бірнеше жылдар өтеді. Себебі кеме өте үлкен болу тиіс еді. Кеме дайын болды-ау дегенде Алла Нұх пайғамбарға әр бір жануардан, әр бір құстан, әр бір жыртқыш жәндіктен жұп-жұбын өзімен бірге ал дейді. Қалай деген Нұх пайғамбардың сұрағына Алла, мен оларға өзім бұйырам дейді. Сөйтіп кеме дайын болып Нұх пайғамбар есігін ашқанда әр бір жануар, жыртқыш, құс, жәндіктердің жұптары келіп кіре бастайды. Не үшін? Жануар, жәндік, құстардың түрлері жойылып кетпес үшін. Және Нұх пайғамбардың өзінің артынан ерген санаулы ғана қауымы кіре бастайды. Бірақ әйел мен баласы кірмей қояды. Нұх пайғамбар оларды шақырады. Баласына соңына дейін тырысады. Балам, кір, жүрсеңші бізбен. Баласы, әке, топан су болған күннің өзінде мен тауға шыға саламын деп кірмей қояды. Сонда Нұх, бүгін Алланың әмірінен, Алланың топан суынан ешкім құтыла алмайды деп жауап береді. Баласы сонда да кірмей қояды. Есіктер жабылды. Аспаннан су құйыла бастады. Жерден су атқылай бастады. Жер бетін бұрын соңды болмаған топан су жайпап өтеді. Бұл оқиғадан не түсінеміз? Алла Нұх пайғамбардың қауымының тәубе етуін, тура жолға келуін 950 жыл күтеді. Бірақ олар тура жолға келмей қояды. Содан кейін Алла жер бетін олардан тазартып жіберді. Яғни біз Алланың қаһарына түсіп қалмас үшін әр қашан күнәмізге тәубе етіп, Алладан кешірім сұрап, тура жолда жүруге тырысуымыз керек. Екіншіден, қазір біз адасып жүрген жақынымызды тура жолға шақыруға тырысамыз. Ол біреудің жұбайы, біреудің бауыры, біреудің туысы, біреудің досы. Бірақ сол кездегі адамзаттың асылы Нұх пайғамбардың өзі 950 жыл уағыз айтып, қасындағы әйелі мен баласын тура жолға сала алмаған. Яғни адамдардың жүрегіне біз иманды бере алмаймыз. Жүректер Алланың қолында. Сондықтан біз бүкіл адамды қамти аламыз, бәрін тура жолға салып жере аламыз деп өзімізге көп алмауымыз керек. Себебі Алла Құранда сен өзіңнің жақсы көрген адамды тура жолға сала алмайсың. Алла ғана өзінің қалаған пендесін тура жолға салады деп айтқан. Бірақ олай екен деп біз жақындарымызды тастап қоюға хақымыз жоқ. Қолымыздан келгенше жақсылыққа шақырып, барынша әрекетімізді, себебімізді жасауымыз керек. Ал нәтижесін Алладан дұға етіп сұраймыз. Алла баршамыздың жақындарымызды, өзімізді тура жолдан адастырмасын. Әмин.